Bugün siyasi huququn sürgün және ашаршылық құрбандарын еске алу күні. Осыған орай солақай саясаттың құрбандарына үкімет 1,13 миллиард теңгеден астам әлеуметтік төлем берілетінін хабарлады. Негізі қолданыстағы заңнамаға сәйкес саяси қуғын сүргін құрбандарына және саяси қуғын сүргіннен зардап шеккен деп танылған азаматтарға 2003 жылдан бастап бір жолға ақшалай өтемақы төленеді. Жәрдемақы нақты кімдерге беріледі, оны Маржан Жұмабайдан білеміз. Ол бізбен дәл қазір байланыста. Маржан, сонымен қаржылай көмекті кімдер ала алады? Сіз эфирдесіз. Khairbek репрессия құрбандары мен зардап шеккендерге берілетін әлеуметтік төлемді азаптау лагерлерінде болғандар мен олардың балалары ала алады. Ол үшін қамауда болғанын дәлелдейтін құжатпен халыққа қызмет көрсету орталықтарына барып өтініш беру керек. Арнаулы әлеуметтік жәрдемақыны төлеу үшін 2005 жылдан бастап 13,2 миллиард теңге бөлінді және төленді. Биылғы жылға 2022 жылға 1,2 миллиард теңге қарастырылған болатын. 1 май күніне осы саяси қуғын-сүргін құрбандары мен оған зардап шегуші азаматтардың саны 29.648 адамды құрады. Қазақ халқының адами капиталына өтелме шығын әкелген нәубетке 100 жылға таяса да, репрессия құрбандарының ұрпақтарына бұл тақырып әлі де ауыр. Бір өлең үшін сотталып кеткен қоғам қайраткерінің немересі қуғын сүргінге әлі де саяси статус берілмеген дейді. Сол үгіт насихат жүргізді деп 8 жылға соттады атамды. Москваның бұл түрмесінен бір шықты. 8 жыл сол сондағы қинағаны, кроват болмаған, қарағайлы полқа, су жіберген камераларға. Ya sol sona atam ayta deken sol Siris'te jatamız deydi üstünde. Gününe en az degende 500 adam ata deken NKV'da. En köbü 1200-1500 deydi. Kala joğu deydi. 2020 жылы осылай жазықсыз қуғынға ұшырағандарды толық ақтау жөніндегі мемлекеттік комиссия өз жұмысын бастады. Ал мемлекеттік хатшы Ерлан Карин қуғын сүргін тарихын зерттеуге мұқият қарау керек. Әрбір іс архивтен алынып жұртшылыққа жариялай салатын дерек емес деді. Бүгінде мемлекеттік комиссияның жұмыс топтарында 316 сарапшы ғалым бар. Олардың 261-не жабық архивтерде жұмыс істеуге рұқсат берілген. Комиссияның негізгі міндеті 20-шы ғасырдың 20-50 жылдарында қуғын сүргінге ұшыраған барлық азаматтарды бір мезетте ақтау емес екенін атап айтқым келеді. Бұл соттар мен прокуратураның жұмысы. Мемлекеттік комиссияның қызметі қуғын сүргін құрбандарын ақтауға қажетті заңдық, ұйымдастырушылық, ғылыми талдамалық негіз жасауға бағытталған. Ресми деректерге сүйенсек, 1927-53 жылдары Қазақстан бойынша 125 мыңнан астам адам қуғын сүргінге ұшыраған. Олардың 25 мыңы атылды. Жазықсыз құрбан болған 340 мыңнан астам азаматымыз ресми ақталды. Түсінікті, Маржан, еске салайын, бізбен байланыста болған Маржан Жұмабаев.